Автобус түзгіндеген жүргізушілерде жүргізуші куәліктері жоқ. Автобустың ішін өзгертіп, жабдықтап тастаған. Бүгін түнде Алматы-Екатеринбург тас жолында полицейлер қалааралық рейстік автобустарды тоқтатып, ереже талаптардың орындалуын тексерді. 67 құқық бұзушы жүргізуші анықталды. Спальный местоларға рұқсат бар ма? Қарағанды облысы аумағында қоғамдық көлік жүргізушілерінің тарапынан жол жүру ережесін бұзудың алдын алу, жолаушы тасымалдайтын көліктердің белгіленген талаптарға сай болуын қадағалау мақсатында автобус жедел алдын алу іс-шарасы өткізілуде. Аталған іс-шара облыстық полиция департаменті патрульдік полиция батальонының қызметкерлері жұмылдырылып, олар жұмыс атқарудың күшейтілген режимінде жұмыс жүргізуде. Өткен түнде олар республикалық маңызы бар Алматы-Екатеринбург тас жолында қоғамдық көліктер мен жеңіл көліктерді тоқтатып, олардың талаптарға сай болуын тексеріп, жол жүру ережелерін сақтау бойынша жүргізушілермен профилактикалық әңгіме жүргізді. Енді құдай сақтасын, қаншама жол көлік оқиғасы орын алып жатыр. Мысалы, бүгін таңертең болды, автобустың қатысуымен жол көлік оқиғасы. Алдын күні болды. Бүгінгі жол көлік оқиғасында 3 адам қаза болды, соның ішінде жас бала бар. Алдын күні жол көлік оқиғасында 5 адам қайтыс болды, оның ішінде 2 жас бала. Мәселен, рейд барысында полиция қызметкерлерімен Астана-Алматы бағытындағы автобус тоқтатылды. Тексеріс барысында жүргізушінің жолаушылар көлігін басқару санаты болмағанын, сонымен қатар қоғамдық көліктегі орындықтар жатын орынға заңсыз ауыстырылғаны анықталды. Көлікте 31 жолаушы болды. Мынау қауіпсіз деп шыққанбыз ғой, бұны білмейміз біз енді. Осы мына сөткіден тауып мына нөмірін. Сол бойынша шықтық. Біз енді таксиге отырайық десек, такси жоқ. Самолетқа отырайық десек, қымбат біз бұқара болғаннан кейін. Содан мынау арзан деп шыққанымыз ғой. Бұның енді ана документтің толық екен, толық емес екенін ұқпаймыз біз. Сіздердің енді мына құсап жол тосып, халықтың амандығына кепілдік қылып жатқандарыңызға рахмет айтамыз. Бұны қолдаймыз біз. Мынау ең жақсы, халық аман болсын деп жатсыздар ғой әзір сіздер енді. Бұл енді біз қарсы емеспіз, халық қарсы емес бұған. Бұндайды документі жоқты тосып, бір тарап қыса оған енді заң орны біледі ғой. Тәртіп сақшылары 25 жолаушыны басқа қоғамдық көлікке отырғызып, қалған 5 жолаушыны атқарушы билік өкілдерінің көмегімен қонақ үйге орналастырды. Ал қоғамдық көлік айыптұраққа қойылып, жүргізушіге айыппұл салынды. Дидар Қалқатай, Ирина Нинашева, 5-ші арна.